Қазақстан цифрландыру саласында қол жеткізген жетістіктерін еселей түсуге тиіс. Бұл күні кеше мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың халыққа жолдауында айтқан сөзі. Біз жаңа маусымдағы алғашқы хабарымызды дәл осы мәселеден бастағымыз келіп тұр. Себебі елімізде әлі күнге дейін мобильді байланысыз отырған мыңнан аса ауыл бар. Оның 150-ге жуығы Түркістан облысына қарасты. Түйткілдің түйіні қашан шешіледі? Жалпы аймақты цифрландыру жұмысы қалай жүзеге асып жатыр? Бұл туралы бізге Түркістан облысының цифрландыру мемлекеттік қызметтер көрсету және архивтер басқармасының басшысы Марат Айнабеков айтып бермек. Марат Мырза, студиямызға қош келдіңіз. Сұхбатымызды бірден президент жолдауынан бастасам деп едім. Күні кеше мемлекет басшысы жолдауында Қазақстан жасанды интеллектіні кеңінен қолданатын және цифрлық технологияларды дамытып жатқан елге айналуға тиіс. Бұл үкіметтің басты міндетінің бірі деген болатын. Жалпы өз басыңыз осы салада бірқатар жылдан бері еңбек етіп келе жатырсыз. Жасанды интеллектінің мүмкіндіктері қандай сіздің ойыңызша? Я өте дұрыс айтып өттіңіз. Мемлекет басшысы осы кеше өткен жолдауда басты назарды осы интернет заттарына, жаңа технологияларға үлкен көңіл бөлді. Қазіргі таңда біз цифрландырудан алдыға қарай мынау ақылды заттар технологиясына өтіп келе жатырмыз деп айтсақ болады. Әрине, бұл дегеніміз мысалға бізде қазір цифрлық камералар кең етек жайып, көп жерде қолданылып келе жатыр. Бірақ бұның барлығын, мысалға, біздің Түркістан облысында 100-ден 1000 камера бар десек, оның барлығын адам басқаруы өте күрделі. Яғни бұл жерде бізге көмек керек. Яғни оның бәрін адам бақылап отыру мүмкін емес. Яғни осы жетте ақылды шешімдер жасанды интеллект арқылы осы камерадағы болып жатқан оқиғаларды былайша айтқанда басқаруға болады, оны қадағалауға болады. Яғни осы сияқты біздің мысалға әкімдікке қарасты әлеуметтік сала бар. Оның ішінде президентіміз өте жақсы медицина саласын айтып өтті. Одан бөлек білім беру саласы бар. Ол жерде де мысалға оқушыларымыздың сабаққа қанша оқысы келді, қаншасы кетті, не болмаса мынау біздің тегін берілетін тамақ бар да, ол барлық бала шын мәнінде алдыма алған жоқ па? Оны адамның күшімен қадағалау мүмкін емес деп айтсақ болады. Осы жерде бізде ақылды шешімдер арқылы қадағалауға болады. Яғни мектеп оқушысы, қанша бала мектепке бүгін келді, қаншауы кетті, тіпті қазіргі таңда бізде шешімдер бар. Ол шешімдер ата-аналар мобильді құрылғы арқылы баласының мектепке қаншада келіп, қаншада кеткенін, тамақ ішкен ішпегенін, кітапты алған алмағанын, немесе жағдай медпунктқа барғанын, және де нәтижесінде қандай қызмет көрсетілген, осының барлығын жасанды интеллект арқылы шешімдермен бақылдауға мүмкіндік бар. Осының бар. Жылдан бастап Түркістан облысының білім жүйесіне алақан, ақылды алақан жүйесі енгізіліп жатыр, иә, білуімізше. Бұдан бөлек қай салаларға осы жасанды интеллект қолданып жатыр қазіргі таңда? Енді бізде қазір алақан бағдарламасы пилот жүріп жатыр. Одан бөлек бізде мынау төлем жүйесі пилоты жүріп жатыр. Ол төлем жүйесінің мақсаты тамақтан бөлек балалардың келіп кетуін бақылауға арналған бағдарламалық шешім. Одан бөлек бізде қазіргі таңда Қазына Фейс деген мобильді не бар бағдарлама. Ол арқылы біз балабақшадағы балалардың келуін бақылайтын осында пилот қазіргі таңда Түркістан қаласында осы үш бағдарламалық шешімнің пилотын бастап қазіргі таңда шешімдерін қарап жатырмыз. Одан бөлек жаңа айтып өткен камераларда да бізде қазір пилот басталды. Мысалға камералар арқылы тек қана жаңағы оператордың көмегімен қарап отпай, мысалы іздеуде жүрген адамдардың осы камералар өздері анықтай алады. Болмаса бір жерде өрт шықса, оны да камера жағдай сигнал беру арқылы операторға жәрдем беріп, осы арқылы жедел қызметті жұмылдыра алады. Осындай шешімдер бар. Бұл ақылды камералар тіпті иісті сезетін болып тұр ма? Иіс емес, бұл жағдай визуалды, яғни көзге көрінетін заттарды камера арқылы анықтауға болады. Тіпті бір жерде мысалға
су басу болып жатса, камера оны келеңсіз жағдай ретінде ақпарат бере алады. Арғарай оператор оған сәйкесінше тиісті мәліметті қолдана алады. Түсінікті. Жалпы соңғы жылдары осы жасанды интеллект жайлы біз жиі естіп көріп жүрміз. Сіздің ойыныша жасанды интеллект адамның қол еңбегі мен ой еңбегін болашақта түгелдей алмастыра алады ма? Түгелдей. Енді бұл әлемдік деңгейде жүріп жатқан үлкен дискуссия. Дегенмен, әрине, бұл адамның еңбегін алмастырады деп айтуға болмайтын шығар. Жеке мен өзімнің ойымды айтатын болсам, бұл керісінше адамның ой еңбегіне деген талапты күшейтеді. Сол себептен де қазір дамыған елдер балаларын мынау креативті ойлау деген нәрсеге көп мән беріп жатыр. Өйткен жасанды интеллект күнделікті тұрмыс-тіршіліктегі көп операцияларды алмастырады. Ал мынау ой қиялдан туайтын нәрселерді ақылды интеллект жуық арада алмастыра алмайды. Сәйкесінше, жағдай ақыл қиялы дамыған адам керісінше осы жасанды интеллекті пайдалана отырып, бұрын болмаған адамзаттың тарихындағы жетістіктерге жету мүмкіндігі бар. Сәйкесінше де бұл жасанды интеллект керісінше адам өмірін жеңілдетіп, жаңа бір беделге шығаратын бір зат ретінде қабылдауымыз керек. Тіпті президенттің өзі соңғы жолдауында мектеп бағдарламасына цифрлық сауаттылық пәнін енгізу керек деді, қолдайсыз ба? Әрине, цифрлық сауаттылық бұл барлық жерде бізде қазіргі таңда өмірдің барлық саласына еніп жатыр. Оның үстіне қазіргі таңда Қазақстан мынау мемлекеттік қызметтерді көрсету саласынан үлкен жетістіктерге жетті. Өйткені мынау біздің қазіргі таңдағы e-gov платформасы бар. Одан кейін мынау біздің финтех индустриядағы мынау күнде өзіміз қолданып жүрген банктік қосымшалар, олардың барлығы шын мәнінде әлемдік деңгейде өте үлкен жетістіктер деп айтуға болады. Яғни Біріккен Ұлттар ұйымының зерттеулеріне сәйкес Қазақстан дүние жүзінде 30 мынау мемлекеттік қызметтерді көрсету саласында 30 елдің қатарына кіреді. Дегенмен енді бізде балаларымыз біз көбінесе қазіргі таңда осындай инфрақұрылымды құралдық, бірақ көбінесе тұтынушы болып табыламыз. Біздің өзіміздің шешімдері әлі де болса көп емес деп айтуға болады. Сәйкесінше енді бізде қазір кішкентай баладан үлкен қарияларымызға дейін мобильді қосымшаларды қолданып үйренді деп айтсақ болады. Ал ендігі кезекте біздің маңызды нәрсе ол біздің балаларымыз, біздің азаматтарымыз осы шешімдерді өздері ойлап табатын деңгейге жеткізу. Осы арқылы пайда табу. Мысалға қазіргі таңда экономика саласына қарайтын болсақ, енді біздің өңір 80% халқымыз ауылды жерде тұрады. Негізгі жаңадай еңбек кәсібі 80% мынау ауылды шаруашылығын құрайды. Ал ауыл шаруашылығы бұл өте мынау тәуекелді көп талап ететін сала. Ол жерде біздің жаңдай су шаруашылығына көп тапшылығымыз бар, жаңдай ауа райының жағдайына көп тәуелділігіміз бар. Ал қазіргі дамыған елдерді қарайтын болсақ, олардың экономикасының құрылымында білім экономикасына бет бұрған. Былай да қарасаңыз, еш нәрсе шығармайық. Мысал ретінде өзіміздің күнде қолданып жүрген компьютеріміз бен телефонымызды алайық. Оның құрамындағы материалдың құны көбінесе арзымайды. Яғни құрамында бір азын аулақ алюмин бар шығар, пластмас бар шығар, басқа бар шығар. Ал оның құндылығын құрап отырған ол оның жағдай бағдарламалық шешімі. Яғни ол мынау айналып келгенде адамдардың білімі арқылы жасалған. Осы нәрсені біз қарайтын болсақ, мысалы мынау Microsoft компаниясының иесі мынау Билл Гейтстің де айтқаны бар. Microsoft компаниясында сан мыңдаған адам жұмыс жасайды. Бірақ оның ішінде 20 адам бар. Ол 20 адам жұмыстан шығарып жіберсе, онда Microsoft компаниясын жабуға болады дейді. Яғни бұл дегеніміз осындай үлкен алпауыт компаниялар қазіргі таңда шикізатқа, ресурсқа, технологияға да тіпті сүйенбейді. Олар адамдарға арқа сүйейді. Өте талантты, білімді адамдарға арқа сүйейді. Ал сол адамдар, мысалға, бір жарты килограмм алюминийден миллиондаған қаржы тұратын затты өңдеп шығару мүмкін. Яғни бұл, мысалы, біздің айфоннан да көруге болады. 600-700 мың теңгеге сатып алады адамдар. Ал оның материалдық құндылығы көп емес. Ол жерде интеллекттік құндылық. Сәйкесінше осы
салаға біздің мемлекетімізде, біздің өңірімізде бет бұрыш жасап, осындай заттарды ойлап табатын адамдарды көбейтуіміз керек. Сол себептен де біздің мынау цифрлық сауаттылықты арттыру дегеніміз ол тек қана тұтыну емес, ол жаңағыдай осындай өнімдерді жасап, содан пайда табатын адамдарды қалыптастыру. Жақсы, жалпы әлемдік тәжірибеге сүйенер болсақ, әлемде дәл осы цифровизация саласына инвестиция құятын кәсіпкерлер, бизнесмендер өте аз екен. Жалпы біздің елде, біздің аймақта бұл жағдай қалай? Енді расында да ол жаңа айтып өткенде біздің өңірде көп халық ауыл шаруашылығы саласында жұмыс жасайды. Қазіргі таңда біз облыс әкімі Дархан Амангелдіұлының бастамасымен қазіргі таңда өнеркәсіп саласына көп инвестициялар салынып жатыр. Ендігі кезекте бізде әрине мынау цифрлық даму саласындағы стартаптарды ашу бұл тек қана қаражатты қажет етпейді. Бұл жерге көп азаматтар керек. Сол себептен де бізде облыс әкімінің тікелей бастамасымен қазіргі таңда мынау кореялық Вусонг деген университетпен келісім шартқа қол қойылды осы өткен айда. Нәтижесінде бізде келесі жылы осы әкімшілік іскерлік ғимараттарының айналасында кореялық университеттің IT университеттің филиалы ашылатын болады. Осы арқылы бізде жаңа мамандардың легін қалыптастыру жұмысы жүріп жатыр. Өйткені цифрлық саланы дамыту бұл тек қана қаражатпен шешілмейді. Бізге бірінші кезекте адами капиталды дамытуымыз керек. Сонда ғана біз басқа елдерден, өзіміздің инвесторлардан осы салаға қомақты қаржы күтеміз деп айталам. Иә, оңтүстік Кореяның Вусонг халықаралық деңгейдегі енді өте үлкен университеті біздің аймақта өз филиалын ашып жатыр екен, құрылысы басталып та кеткен болар. Жалпы осы аталған оқу орнының мүмкіндіктері қандай болмақ? Енді ол университет, өзіңіз айтқандай, Кореядағы ірі университеттердің бірі. Ол жерде бізде осы Түркістан қаласында негізі 5 бағытта жұмыс жасайды. Оның ішінде жаңа кибер қауіпсіздік бар, бағдарламаларды жасау сияқты осы технологиялық бағыттарда жұмыс жасайтын болады. Және де ол жердегі оқу негізінен ағылшын тілінде болады. Сол себептен де болашақта ол жерде оқыған студенттер тек қана Қазақстанда емес, жалпы әлемдік нарықтағы компанияларда жұмыс жасайтын мүмкіндікті алатын болады. Сол себептен енді азаматтарымыз қазірден бастап ағылшын тіліне бет бұрыс жасау керек. Өйткені IT саласы бұл жаңағы бағдарламаны жазудың тілі де, білімді алудың тілі де негізі ағылшын тілі. Сол себептен де осы салаға да біз көп көңіл бөлуіміз керек. Көп көңіл бөлуіміз керек деп жатамыз да, IT саласына жалпы цифрландыру мәселесіне десе де, кибер қауіпсіздік мәселесі бізде тасада қалып жатқан секілді. Қалай ойлайсыз? Енді бір жағынан ол мәселе де бар. Өйткені қазіргі таңда кибер қауіпсіздік мәселесі бізде орталық министрліктің құзыретіндегі мәселе болған. Бізде осы ақпараттық қауіпсіздікке арналған комитет бар. Енді қазіргі таңда осы кибер қауіпсіздік мәселесін күшейту мақсатында министрлік тарапынан осы құзыретті әкімдіктерге, яғни біздің мынау өңірлік цифрландыру басқармаларына беру мәселесі қарастырылып жатыр. Яғни сол кезде бірте-бірте біз осы кибер қауіпсіздік саласын барлық өңірлер бірлесіп атқаратын болса, онда бұл сала одан әрі қарай дамиды деп ойлаймын. Өйткені шын мәнінде бұл да өте күрделі салалардың бірі, оның үстіне өте білімді мамандарды қажет етеді. Дегенмен қазіргі таңда енді көптеген шешімдер бар әлемде, оның барлығын үйреніп бізде де қолдануға болады. Енді қазіргі таңда бұл сала толық шыңына жетпесе де дамып жатқан сала деп айтуға болады. Бірақ басқа дамыған елдермен салыстырғанда әрине біздің кибер қауіпсіздік саласындағы даму деңгейіміз әлі де көп жұмысты қажет ететінін ашық айту керек. Әсіресе осы әлеуметтік желілерді, интернетті пайдаланған қазақстандықтар алаяқтық құрбаны болып жатыр, қазіргі таңда. Бұл мәселені енді қайтсек шешуге болады? Енді бұл интернет алаяқтық деген мәселе, бұл тек қана кибер қауіпсіздіктің мәселесі ғана деп айта алмаймын. Бұл жерде халықтың сауаттылық дәрежесі, тек қана жағдай цифрлық сауаттылық емес, бұл жерде қаржылық сауаттылық мәселесі бар. Сонымен басқа да салаларда қазіргі таңда, енді өздеріңіз білесіздер, қазіргі таңда біздің қоғамдық даму министрлігімен қаншама арнайы
кино түсірімдер жүргізілді. Сәйкесінше бұл жерде жалпы халықтың сауаттылығын арттыру. Яғни кез келген оңтайлы нәрсеге, яғни телефон арқылы қоңырау шалған кезде банк қызметкері ретінде таныстырып, картаңның номерін сұрау, оған жауап беру, ол сауаттылық мәселесі. Яғни бәріміз білуіміз керек, банк қызметкері ешқашан хабарласып, ондай ақпараттарды сұрамайды. Оның үстіне жады, кей кезде құқық қорғау органдарының қызметкерлері болып хабарласады ол жерде де біз өзіміз мұқият болып, яғни телефонмен сөйлескен кезде жеке ақпараттарымызбен бөліспей, тек қана ресми хабарлама арқылы шақыртқан кезде ғана барамын деген сияқты, сондай жауапты беретіндей осындай құқықтық сауаттылықты жалпы халық білу керек деп ойлаймын. Ол жерде тек қана киберқауіпсіздік емес, бұл жалпы қоғамның жауапкершілігіндегі мәселе. Жақсы, жалпы енді қазіргі қызметіңізге кіріскеніңізге 3 айдың жүзі болыпты, қателеспесек. Жалпы осы уақыт аралығында қандай жұмыстар атқарып үлгердіңіз? Жалпы Түркістан облысының цифровизация саласында қандай өзекті мәселелерді байқап отырсыз? Енді бағана сөздің басыңызда өзіңізде айтып өттіңіз. Бізде электрондық қызметтер шын мәнінде жоғары деңгейде дамыды. Финтех бар, мобильді қосымшалар, банк қосымшалар өте жақсы дамыды. Дегенмен бізде мынау жаңағыдай Біріккен ұлттар ұйымының зерттеуіне қарасақ, бізде кішкене артқа тартып тұрған нәрсе ол инфрақұрылым. Өйткені бізде Қазақстан өңірі үлкен, ал мобильді байланыс сапасы әлде де болса көп сынға ұшырайтын саланың бірі. Әрине бұл бір жағынан тез өсімді де байқауға болады, өйткені бұрын мысалға бір үйде бір адамда ғана телефон болса, қазіргі таңда үйдегі бүкіл жанұяның мүшелерінде телефон бар. Сәйкесінше бұл инфрақұрылымға деген жағдай сұранысты үлкен көтеріп отыр. Одан бөлек біздің территориямыз бар, жағдай Шалғайда жатқан, таулы елді мекендерде жатқан жағдай елді мекендеріміз бар. Сәйкесінше осының барлығы айналып келгенде біздің мынау мобильді интернет сапасына деген салмақты салады. Сол себептен осы қазіргі таңда біз осы күнге дейін біз барлық міндеттің барлығын мобильді операторлардан күтіп келгенбіз. Яғни мобильді ап бұл нарықтық сала, жағдай бізде операторлар бар, солар өздері даму керек деп. Енді біз қазіргі таңда түсініп отырмыз, мобильді байланыс саласы бұл бұрынғыдай жағдай кейбір адамдар ғана қолданатын нәрсе емес, бұл кәдімгі әлеуметтік инфрақұрылымның біріне айналды. Газ, жағдай су, электроэнергиясы сияқты салаға айналып келе жатыр. Өйткені қазіргі таңда адамдарда байланыс болмай қалса, тіпті фобия пайда болады да, тіпті әлемнен бір ажырап қалған сияқты. Яғни бұл өте үлкен әсері бар нәрсе, салаға айналып келе жатыр. Сол себептен біз осы айдан бастап қазіргі таңда бізде қаржы қарастырып, бюджет есебінен өзіміз антенна мачталық құрылғыларды салу жобасын жүзеге асырып жатырмыз. Жақсы, енді қазіргі таңда Түркістан облысында интернет өткізілмеген барлығы қанша ауыл бар, және жыл соңына дейін қаншасына интернет жеткізіледі? Енді бізде жалпы 119 елді мекен бар, байланыс интернет, мобильді интернет жақ. Оның ішінде 95 ауылды елді мекенде байланыс бар, бірақ мобильді интернет жоқ. Ал 24 елді мекенде мүлдем байланыс жоқ. Енді осы 119 елді мекенді біз талдап шықтық. Ол жерде 78 елді мекен, ол халық саны 250-ден жоғары, бірақ Шалғайда орналасқан, таулы жерде, басқа жерде орналасқан. Ал 41 елді мекен, ол жағдай 250-ден аз халық саны, ол көбінесе аудандардың шеткерегінде орналасқан шағын ауылдар. Осы 119 елді мекеннің қазіргі таңда біз осы 2 жылға жоспар бойынша 50 елді мекенді қамтимыз толық байланыс арнасымен. Ал қалған елді мекен бізде 69 елді мекен болады, ол уже келесі 26 жылы жұмыс жасайтын боламыз. Өйткені бізде тек қана бұл 119 елді мекен емес, одан бөлек бізде мысалға Түркістан қаласында да біз қазіргі таңда базалық станцияларды орнатып жатырмыз. Өйткені қаланың өзі өсіп жатыр. Яғни статистикаға сәйкес бізде Түркістан қаласында интернет, телефон байланыс бар, бірақ
қала өскен сайын, ол жеткіліксіз. Бұл жерге де біз базалық станция салуымыз керек. Дәл сондай жағдай бізде тығыз қоныстанған Сарағаш, мынау Жетісай өңірлерін айтсақ болады, Кентау өңірлері. Ол жерлерде... Демек, халық саны өскен сайын, базалық станцияларында санын көбейту керек деп отырсыз ғой, иә? Яғни бізде жалпы базалық станция, әкімдік тарапынан біз 66 базалық станция орнатуымыз керек. Ол біз, біздің осы қазіргі таңдағы жағдайды жақсарту үшін 66 базалық станцияны салуымыз керек. Оның ішінде жаңадай одан бөлек 50 елді мекенге жаңадан интернет тартуымыз керек. Яғни біз тек қана жоқ жерге базалық станция салумен айналысып жатқан жоқпыз. Бізге мынау дамып жатқан жерлерге де базалық станцияны салу керек. Өйткені халық саны өскен сайын, оның үстіне мобильді байланыс арнасын қолданатын адамдардың саны өскен сайын, оның барлығы қосымша жаңадай инвестициялар талап етеді. Сол себептен де бағыт осы екі бағытта жұмыс жүргізіп жатырмыз. Осы тұста мынадай бір сауал қойғым келіп отыр. Жалпы біздің қазақстандықтар интернетті тиімді пайдалана алады ма? Қаншалықты ұтымды пайдаланып отырмыз? Әрине, ол жаңа сіздің алдын қойған сұрағыңызға келіп түйінеді, жаңағыдай цифрлық сауаттылық мәселесі. Өйткені бізде әрине бәріміз білеміз, мысалы Қытай сияқты, басқа Америка сияқты елдерде балаларға телефон қолдануға көп шектеулер қойылады. TikTok желісін тіпті қолдануға болмайды көп жерде. Ал бізде енді әрине қазіргі таңда балаларымыз, әрине бірақ ол біз мемлекет тарапынан шектеу, ол көп жағдайда қатты дұрыс емес нәрсе да. Өйткені бір адам келіседі ол нәрсеге, бір адам келіспейді. Бұл көбінесе ата-ананың жауапкершілігіндегі мәселе. Өйткені әрине міндетті түрде бұл мынау осы ақпараттың гигиенасы деген нәрсе бар. Өйткені қалай біз тамақты жеген кезде сапалы тамақ жесек, ақпаратты дәл солай. Сол себептен де балалар мобильді интернетті қолданған кезде әсіресе әрине мұқият болу керек. Өйткені интернет ол әрине көп мүмкіндік береді бір жағынан. Білім алуға, кругозорыңды, дүниетанымыңды кеңейтуге. Бірақ екінші жағынан әрине оның ішінде неше түрлі пайдасыз, уақытты өлтіретін ақпарат өте көп. Сол себептен де бұл жерде бізде мемлекет басшысының айтып отқаны осы мәселе. Яғни бізде цифрлық сауаттық болу керек, біз дұрыс тұтынушы болуымыз керек, және тұтынушыдан осы өнімдерді өзіміз өндіретін жағдай ұлтқа айналуымыз керек. Сонда ғана біздің болашағымыз ары қарай өркендейді. Енді 5G жоғары жылдамдықты интернет жайлы айтып өтсек, жалпы осы 5G-ге біздің аймақтың қанша пайызы өтіп үлгерді, және де халықтың наразылығында естіп көріп жүрміз, иә? Базалық станцияларын орнатуға қарсы шығып жатады. Өйткені жаңағы радио толқындар біздің денсаулығымызға кері әсерін тигізуі мүмкін деп қорқып жатыр. Бұл шынымен де солай ма? Енді әрине бұл радио толқындар арқылы жұмыс жасайды. Ол телефондар, одан кейін мынау біздің басқа да байланыс құралдарының барлығы оны қолданады. Дегенмен кез келген базалық станцияны қоймастан бұрын ол бізде арнайы мынау радио желілікті бақылайтын бізде мекеме бар. Солар тарапынан қадағаланады. Одан бөлек кез келген радио толқынға бізде мынау СЭС дейміз, жаңағы санитарлық эпидемиологиялық орталық, олар міндетті түрде оған өздерінің қорытындысын береді. Сәйкесінше жаңағыдай нормадан артық радио толқын шығаратын құрылғыларды орнатуға Қазақстан заңнамасына сәйкес оған қатаң бақылау жүргізіледі. Сол себептен де ол нәрсемен әсіресе мысалы көп жерде мәселені үлкен қуатты бір құрылғымен шешуге болады. Бірақ оған бізде заңнамалық тұрғыдан шешім жоқ. Мысалы бізде мынау жолдардағы интернет бойынша қазір жұмыс жүргізіп жатырмыз. Мынау Түркістан мен Шымкент арасында қазір біз таңда 5 базалық станцияны республиканың қаржысы есебінен қою бойынша жұмыс жасалып жатыр. Сол жерде негізі яғни ұсыныс беріледі, жаңағыдай жақсы бір радио толқын қояйық деген сияқты. Бірақ оған бізде санитарлық эпидемиологиялық орталық рұқсат бермейді. Өйткені ол нормадан асып кетеді. Яғни нормадан асатын нәрсеге толық шектеу қойылған. Сол себептен де енді халық бұл нәрсеге бір күмәнмен, күдікпен қарамау керек деп ойлаймын. Өйткені байланыс, жаңағыдай айтып өткендей, бұл әлеуметтік маңызды инфрақұрылым желісі. Ал ол антеннаны қоюдан біз қорқатын болсақ, біз ешқашанда сапалы интернетке қол жеткізе алмаймыз.
кейін қаламыз дейсіз қой. Дұрыс айтасыз. Енді күні кеше мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев елімізде атом электр станциясын салу бойынша референдумды өткізу бойынша жарлыққа қол қойды. Одан кейін елімізде жалпы осы референдумды онлайн өткізу туралы петиция жарияланды. Жалпы біздің еліміз сайлауды, кез келген сайлауды онлайн түрде өткізуге дайын ба? Қалай ойлайсыз? Енді шынын айтқанда мен бұл сұраққа жауап беруге дайынмын деп айтамаймын, өйткені бұл өте күрделі сұрақ. Оның үстіне бұл жерде жаңа киберқауіпсіздік мәселесі бар, басқа мәселелер бар. Сол себептен менің ойымша әрине бұған енді жауапты құзырлы мекемелер бар. Сол себептен де әрине бұл басқа жолы болмағаннан кейін біз дәстүрлі жолмен жасап жатырмыз. Өйткені біз қарайтын болсақ, дамыған елдердің өзінде де осы бюллетень арқылы сайлаудан әлі көбісі бас тартқан жоқ. Сол себептен де менімше әлі дайын болмағаннан кейін осылай өткізіп жатқан шығар деп ойлаймын. Өйткені дайын болса әрине ол өткізу оңай болар еді. Жақсы, енді эфирге дайындық барысында өмір баяныңызбен танысқан едік. Жалпы бұған дейін енді еліміздің бірнеше аймағында қызмет атқарған екенсіз. Жалпы өзге аймақтармен салыстырғанда Түркістан облысының цифрлық дамуы қандай деңгейде, салыстырмалы түрде айтсаңыз? Енді әр жерде әртүрлі. Әрине мен Алматы қаласында жұмыс жасадым, Астана қаласында жұмыс жасадым. Әрине үлкен дамыған қалаларда біздің республикамыздың, ол жерде территория шағын болғаннан кейін, оның үстіне әлеуметтік азаматтардың адами капитал жоғары болғаннан кейін, ол жерде көп сервистер ертерек цифрландырылды деп айтуға болады. Бірақ дегенмен Түркістан облысында да мынау ЕГОВ жүйесі ол баршамызға ортақ. Алматыда қолданып жатқан халық та осы Түркістанда қолданып жатыр. Одан кейін өзіңіздер қолданатын Каспи бар, халық бар, ол барлық бағдарламалық шешімдердің барлығы, оның барлығы барлық жерде қол жетімді. Енді біздің бұл жердегі ең көп жұмыс жасайтын саламыз ол адами капиталды өсіру. Яғни бізде қазіргі таңда мысалы Алматы, Астана сияқты қалалардағыдай бағдарламаларды жасайтын өзіміздің мамандар әлі тапша деп айтуға болады. Яғни біз көбінесе облыста, көбінесе сол жақта дайындалған өнімдерді өзіміздің салаға ендіріп жатырмыз. Ендігі кезекте жаңа айтып өткен университет бар. Одан бөлек мысалға мынау Қытай мемлекетімен де біз қазіргі таңда келіссөздер жүргізіп жатырмыз осы жерде IT парк ашу бойынша. Одан бөлек те бізде осындай оқыту саласына бағытталған орталықтардың санын көбейту бойынша негізі біздің облыс әкімінде тікелей берілген тапсырмасы біздің осы тұрғындарымыздың жағдай сапасын, капиталын өсіретін салаларды мейлінше көп дамыту. Яғни осы жағынан әрине біз облыста көп жұмыс жасауымыз керек. Жақсы, биыл енді Түркістан облысының цифрлық дамуына, цифрлық жағынан дамытуға қанша қаржы бөлініп отыр, және де қай саланы цифрландыруға басымдық беріліп жатыр? Енді бізде негізгі салалар ол камералардың санын арттыру бағытында жұмыс жасап жатырмыз. Қоғамдық орындағы қауіпсіздік мәселесі. Иә, бізде осы жылға қазіргі таңда 200 бейне бақылау камерасын орнатуға жұмыс жасап жатырмыз. Одан бөлек мынау біздің аппараттық кешендер дейміз, мынау жол қауіпсіздігін сақтауға бағытталған сол саладында жасап жатқан жұмыстарымыз бар. Одан бөлек мынау бізде жалпы өңіріміздің жұмысын оңтайландыру мақсатында мынау цифрлық картасы әзірленді облысымыздың. Ол жерде біз барлық жол инфрақұрылымын, сондай инженерлік инфрақұрылымдарды осындай цифрлық картаға енгізу арқылы біздің архитектура, одан кейін жер саласындағы жұмыс жасайтын мамандарымыздың жұмысын осындай цифрландырдық. Нәтижесінде қазіргі таңда көптеген кәсіпкерлік нысандар бар өздерінің жерлерін мақсатсыз пайдаланатын, яғни әлі күнге дейін үй құрылыс жайы болып тұр, бірақ шын мәнінде қарайтын болсақ ол жерде машина жуу, көлік жуу кешені, басқа бір нысандар салынған. Оның барлығы қазіргі таңда біздің цифрлық карта арқылы көрініп, біз анықталған мәліметтерді мынау салық департаментіне жолдап жатырмыз. Сәйкесінше бұл осындай шешімдер біздің мынау осы салық табысын жоғарылатады деп күтіп отырмыз.
Сондай-ақ, мынау қазіргі таңда біз жұмысты негізгі бағытты мынау білім беру саласына бағыттап жатырмыз. Осы саладағы цифрландыруды жоғарылату. Көптеген шешімдер бар. Соның барлығын қазір біз пилоттық режимде бастадық. Осы... шынымен де цифрландыру бойынша осы білім саласын сандық жүйеге өткізу қажеттігі пандемия кезінде әсіресе өте қатты байқалды. Мәселен, мұғалімдер электронды күнделікті толтырып жатты ол уақыттары. Балалар электронды оқулықтар бойынша онлайн оқытылды. Сол кезде өте электрондық жүйеге өтудің қажеттілігі сезілді. Енді бұл білімімізше мектептердің біразы Starlink жүйесіне, Илон Масктың Starlink жүйесіне өтті. Оны мүмкіндіктері мен артықшылықтары қандай, сол туралы айтып өтсек. Енді бізде жалпы басқа өңірлермен салыстырғанда ең мемлекеттік мектептері саны көп шоғырланған өңір, 910 мектеп бар бізде. Соның ішінде жағдай 330 мектепте бізде интернет болмаған. Сәйкесінше ол жерде болмау себебі ол жерге интернет жеткізу мүмкіндігі болмаған. Яғни интернетті бізде талшықты оптика арқылы жүргіземіз, оны кабель тарту керек, ал кабель тарту бірнеше километрді қажет етеді. Экономикалық жағынан тиімсіз болды. Экономикалық тиімсіз. Сәйкесінше сол пандемия кезде болған оқиға ол осы біздің Түркістан өңірінде болып, оған президент назар аударып, осы мәселені шұғыл шешу тапсырған болатын. Соның нәтижесінде жаңағы Starlink жүйесі, спутниктік байланыс, бұл сымсыз тікелей мектепке спутник арқылы интернет беру мүмкіндігін береді. Енді ол жүйенің артықшылығы бізде кәдімгі желі арқылы берілетін интернеттің шамасы 100 мегабит секундқа дейін болатын болса, ал Starlink спутник арқылы 200 мегабит секундқа дейін интернет бере алады. Сол себептен ол тез арада артық шығынсыз тікелей интернет беруге мүмкіндік береді. Сол жағынан әрине бұл қазіргі таңда бізде енді 910 мектептің барлығы Түркістан өңірінде 100% сапалы интернетпен қамтылып отыр. Сол себептен де қазір бізде Түркістан өңірінде бұл проблема толығымен шешілді деп айта аламыз. Сондай-ақ енді ел президенті кешегі жолдауында жалпы сыбайлас жемқорлыққа қатысты сын-қатерлерді азайту үшін барынша осы цифрлық жүйеге өтуді ұсынды. Енді барлығымыз естідік, көрдік осы жазда енді Түркістан облысының цифрландыру саласындағы бірнеше шенеунігі жемқорлық фактісі бойынша сотталып кетті. Осындай жағдайларды болдырмау үшін жалпы мемлекеттік қызметті цифрландыру қаншалықты тиімді болмақ? Қалай ойлайсыз? Әрине, цифрландыру көп саланы есептеуге мүмкіндік береді. Оның ішінде жағдай, мысалға, қоғамдық көліктерде біз субсидиялаймыз. Болмаса, біз жаңағыдай ағын суды, ауыз суды субсидиялаймыз. Осы сияқты салаларда нақты қанша су қолданылған, не болмаса, нақты қанша адам қоғамдық көлікпен тасымалданғанын осы цифрлық шешімдер арқылы толығымен есеп жүргізуге болады. Осындай шешімдерде әрине цифрландыру саласының мүмкіндігі көп. Сол себептен де біз неғұрлым көп салаға осы шешімдерді енгізетін болсақ, онда әрине бұл сала жемқорлық саласы азая беретіні мәлім. Әрине, бірақ дегенмен әрбір салада біз идеологиялық тұрғыдан да жұмыс жасауымыз керек деп ойлаймын. Өйткені енді әрине туған жерге деген сүйіспеншілігі бар. Ол мысалға дамыған елдерде қалай екі түрлі сала. Мен мысалға оқыған кезде ағылшын елінде мен public administration деген салада оқыдым. Ол қоғамдық басқару. Дәл сондай екінші департамент бар. Ол бизнес басқару деп аталады. Яғни қоғамдық басқару саласына келген кезде бірден түсіндіреді. Яғни сен қоғамдық басқару саласына келдің, егер сен өмірден пайда тапқың келсе, бизнес басқару саласына бар дейді. Ол жерде неғұрлым көп ақша табасың, соғұрлым сен қадір қасиетің артады. Яғни біз білеміз, да, танымал жағы. Илон Маскты айтып атырмыз, Уоррен Баффет сияқты, Билл Гейтс, олардың бәрі өте бай. Сонысымен олар қадір қасиеті зор, мықты. Сәйкесінше олар өздерінің нақты керек саласында жұмыс жасап жатыр. Ал қоғамдық басқару саласында жұмыс істеген адам бай болған сайын оған керісінше сұрақ туындай береді. Қайдан алдың, машинаң қайдан пайда болды, үйің қайдан пайда болды. Бәрі білет, мысалға қоғамдық салада жүріп,
көп ақша табуға мүмкін болмайтын. Сол себептен де, әрине, қазіргі таңда енді идеологиялықта жұмыстар көп жасалып жатыр. Мемлекет басшымыз мынау жастар кадрлық резервін жасап жатыр. Ол арқылы да осы қоғамдық басқару саласына ішкі жан дүниесі, мотивациясы лайық келетін адамдар неғұрлым көп кесе, соғұрлым әрине жемқорлық азая береді деп ойлаймын. Өйткені әрине бұл осы жағдай. Оның үстіне біздің енді өзіміздің дәстүрлі саламызда бар да, мысалға Түркістан елі, киелі жер мысалға да. Әрине осындай киелі жерде бір жемқорлық фактісін көріп атқан кезде, әрине біздің Түркістан қаласына деген осындай қанша ата-бабаларымыз жағдай қанын төгіп, қорғап осы жерді, елі жер үшін жасаған еңбектеріне балта шабылып жатқанын көреміз да. Сәйкесінше осы да мәселені әрбір мемлекет қызметкерге сіңіру керек деп ойлаймын. Сонда біз дұрыс жолға бет бұрамыз деген сеніміз бар. Жақсы, енді қазақтың жалпы Қазақстандағы білімді жастар сапалы білім алу үшін, неге өзіңіз де бар екенсіз қатарында, шетел асып білім алып жатады, иә? Өйткені шетелдің озық тәжірибелі жаңағы ұстаздары сапалы білім бере алады деген ойда. Жалпы енді жоғарыда да айтып өттік қой, иә, оңтүстік Кореяның Вусонг университеті біздің аймақта өз филиалын ашып жатыр деп. Ол жерде кімдер жаңағы дәріс оқитын болады? Бізде ондай мамандар бар ма жалпы? Сондай дәрежеде, деңгейде цифровизация бойынша дәріс беріп, сабақ оқытатындай. Енді бізде жасалған келісім шарт бойынша негізгі профессорлық құрам ол Кореядан келетін болады. Негізгі жағдай маңызды салаларды алатын. Ал одан кейінгі келесі этаптарда біз осы кореялық әріптестерімізбен сөйлескенімізде оларда да мамандар бар екен. Сол Вусонг университетін бітіріп, бірақ Қазақстанда жұмыс жасап жатқан. Алматы, Астана қалаларында олар ол жігіттермен де қазіргі таңда сөйлесіп, біздің университетке тарту бойынша жұмыстар жүргізіп жатыр. Яғни негізгі құрам әрине Кореядан болса, әрине, бірақ біздің мынау Түркістан өңірінде де халықаралық қазақ түрік университеті бар, ол жерде де IT саласының мамандары бар. Әрине, біздің мамандар тіптен тапшы деп айта алмаймын, өйткені Астана, Алматы қалаларында да арнайы осы IT саласындағы жақсы мамандар бар. Ол жерде арнайы шақыртылатын болады, иә? Арнайы шақыртылып, өзіміздің жағдай базаны қалыптастыруға болады деп ойлаймын. Жақсы, керемет, тамаша. Жалпы сондай-ақ енді біздің Түркістан облысында Түркістан хаб орталығы жұмыс істейді, иә? Осы орталық жайлы толығырақ айтып берсеңіз, қандай мүмкіндіктері бар, кімдер бар бұл жерде, жаңағы біліктілігін арттыра алады? Енді Түркістан хабта бізде арнайы қысқа мерзімді курстар бар. Ол жерде негізінен Түркістан хабтың мақсаты ол осы IT саласына бастапқы білімді беру, және одан бөлек стартап жобаларды жүзеге асыру. Яғни осы жерде өздерінің IT саласында бағдарлама жасағысы келетін азаматтар, оның ішінде көбінесе жастар келіп, сол жерде өздерінің бағдарламалық шешімдерін сол жерде шоғырланған мамандармен бірлесіп жасап, оны осы біздің қоғамға өздерінің бағдарламаларын ұсынып, сатып, немесе тегін ұсынып, өздерінің жұмыстарын көрсете алады. Оның үстіне өз жерде бізде тұрақты түрде іс-шаралар болады. Осындай таланттарды іздеу мақсатында пицца пич дейді, хакатон дейді, яғни ол IT саласында көптеген осындай іс-шаралардың легі бар. Ол жерде екі күн жиналып, бір бағдарламалық шешімді құрастыру сияқты сайыстар өткізіледі. Оның мақсаты бізде мынау жаңа айтып өттім, бізде университеттер бар, одан кейін мынау мектеп салалары бар, оның ішінде бізде мынау білім инновация лицейі, Назарбаев интеллектуал мектебі бар, осы Түркістан қаласының өзінде сол жерде талантты жастарымыз бар. Солар көбінесе келіп, осындай өздерінің ұсыныстарын, идеяларын көрсетіп, сол жерде сондай бір орталық құрылған. Түркістан қаласы бұл түркі әлемінің туристік астанасы атанды, иә? Және де жалпы облыс басшылығы болсын, осы туризм саласын дамытуға үлкен мән беріп отыр, иә? Туристік әлеуетін насихаттауға, жалпы туристер келген сәтте
елім жаңағы аймақтың түрлі тұмса табиғаты көркем аймақтарына таулы жерлерге барып жатады. Енді сол туристік орындарды цифрландыруға, интернет өткізуге, ұялы байланысты өткізуге қаншалықты мән беріліп отыр қазіргі таңда? Ол бізде маңызды бір бағыттардың бірі. Қазіргі таңда бізде осы туристік аймақтардан бірінші кезекте Арыстанбаб кесенесінің маңында осы арнайы базалық станция орнатылып, туристерге арнап жағдай жасалған болатын. Одан бөлек бізде 5G базалық станциялар ең бірінші кезекте керуен сарай аймағында орнатылды. Әне, бұл да болса туристердің келуіне осы туристік мақсатта қойылған болатын. Одан бөлек енді бізде қазіргі таңда Хан тағы, одан кейін Бәйдібек ауданындағы Ақмешіт үңгірі сияқты орындар бар. Ол жерде біз қазір мамандармен техникалық радио жоспарлау жүргізіп жатырмыз. Өйткені ол жерге интернет тартудың мүмкіндіктері қазіргі таңда зерттелуде. Енді осы алдағы жылы болмаса да, келесі жылға біз осы локацияларда интернет байланысын жақсартамыз деп қазіргі таңда жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Одан бөлек енді бізде операторлармен осы туристік аймақтарды қаншалықты туристер барат бармайды осы бойынша да қаз бағдарламалық шешім жасап жатырмыз. Яғни мобильді қосымшалар арқылы қай локациялар ең көп турист барады, оның үстіне қанша уақыт ол жерде өткізеді, осының барлығына аналитикалық талдау жүргізуге біз қазіргі таңда осы цифрландыру арқылы, бағдарламалық шешім арқылы жұмыс жүргізіп жатырмыз. Одан бөлек қазіргі таңда тағы бір мәселе ол жерде тағы бір бағдарлама жасалып жатыр. Әрбір тұрғын өзінің мобильді қосымшасына жүктеп арқылы мобильдің сапасын бізге орталықтанған бағдарламаға жолдау. Яғни осы арқылы біз көп жағдайда қазіргі таңда тек қана біз бір тұрғын өзінің жағдай наразылығын айтқан жағдайдағына әрекет жасап жатырмыз. Өйткені біз барлық жерде қай жерде интернет сапасы қандай деңгейде екенін бірден көре алмаймыз. Кей кезде болады, базалық станция істен шығады, ал ол ақпаратты тұрғын айтпайынша бірден көру мүмкін болмай жатады. Сол себептен де қазір тағы бір шешім ол осы бағдарлама арқылы тұрғындар орнатса, оны біз бірте-бірте ақпаратты толық осы Түркістан өңірінде қай жерде интернеттің әлсіз екендігін зерделеуге мүмкіндік беретін осындай шешім әзірлеп жатырмыз. Жалпы тұрғындардың арыз шағыммен жұмыс істейтін 109 кол орталығы бар бізде, иә? Жалпы жыл басынан бері қанша арыз шағымды қабылдады және қандай жұмыстар жасалды осы бағытта? Енді бізде жыл басынан бері 89 мың арыз шағым түскен екен. Ол жерде енді көбінесе әртүрлі электр желісінің сөнуі, болмаса су өшкен жағдайда, ветеринарлық қызмет бойынша, содан кейін кешке жарық шамдары көшеде өшіп қалса, осы бойынша көбінесе хабарласады басым бөлігі. Одан бөлек тұрмыстық қалдықтар мәселесі бойынша да көп шағымдар түседі. Енді бізде шағымдардың басым бөлігі осы Түркістан мен Кентау қалаларынан, осы өңірлерде бізде кең тараған. Ал енді аудандарда әлде болса қоңырауларымыз көп емес, сол себептен де осы мүмкіндікті пайдаланып тағы да айтып кеткім келеді тұрғындарға. Егер сіздерде электр шамы сөнсе, болмаса су жүйесімен басқа да бір коммуналдық әлеуметтік мәселелермен проблемаларыңыз болса, 109 деген номерден кез келген байланыс мобильді оператор арқылы, байланыс телефон арқылы хабарласуға болады. Кез келген қоңырау ол жерде тіркеледі. Одан кейін операторлар тіркеп, оны тиісті жауапты мекемеге жолдап, одан кейін бізде арнайы аналитиктер бар, ол сапалы орындалуын қадағалап отырады. Сол себептен де осы, егер осындай бір проблемалар болса, осы 109 номерін пайдаланып, өздерінің шағымдарын тұрғындар жіберсе болады. Жалпы еліміздегі мемлекеттік қызметтердің қазіргі таңда 94% электронды форматқа өткізіліпті, иә? Жалпы енді мемлекеттік қызметшілердің цифрлық сауаттылығы туралы айтсақ, қаншалықты, қанша пайызы цифрлық жағынан сауатты? Әрине, бұл барлық бізде енді мемлекеттік қызметші болған кейін барлығы бірінші кірген кезде тест тапсырады. Мемлекеттік заңнамаларды білуі бойынша, оның барлығы бізде компьютер арқылы ұйымдастырылған. Оның үстіне бізде енді көптеген сервистер
мынау құжат айналымы электрондық форматқа өткізілген. Сол себептен де әрбір маман цифрлық сауаттылығы болмай мемлекеттік қызметте жұмыс жасай алмайды деп ойлаймын. Өйткені бұл жерде мемлекеттік қызметте жұмыс жасау үшін міндетті түрде цифрлық сауаттылығы болу керек. Одан бөлек енді қазіргі таңда бізде келесі этап ол мынау әртүрлі салаларды цифрландыру. Ол жағынан әрине мамандардың біліктілігі ұдайы артуды қажет етеді. Өйткені мысалға бір жол саласында жұмыс жасайтын маман ол саланы картаны қолдану сала сияқты қосымша білімдерді қажет етеді. Ондай жағдайда енді қосымша бізде арнайы біліктілікті арттыру орталықтары бар, сол жерде үнемі өздерінің біліктілігін арттырып отырады. Жақсы. Марат мырза, уақыттау, бүгін біздің студиямызға келіп, сұхбат бергеніңізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Құрметті көрермен, еске сала кетейін, бүгін біздің студиямызда қонақта Түркістан облысының цифрландыру мемлекеттік қызметтер көрсету және архивтер басқармасының басшысы Марат Айнабеков болған еді. Осымен бүгінгі хабарымыз өз мәресіне келіп жетті. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.